Мұнай базасында шыққан өрт бензин толы 12 цистерна мен сорғы станциясынан шарпыған. Жалында сөндіру жұмыстарына 30 шақты техника жұмылдырылып, тиісті шаралар бірден қолға алынғанымен оттың бетін қайтару оңай болмады, дейді мамандар. Қуанарлығы, адам шығыны жоқ, сол маңдағы 100-ге жуық қызметкерлер тез арада қауіпсіз жерге шығарылған. Мұнайдың көлемін қазір айтып жатырмын ғой, мен 8 цистерна жанып жатыр. 8 цистерна әрқайсысы 20 тонналықтан болғанда 160 тоннадай деп айтуға болады. Және 3 мынау жартылай вагон. Оның ішінде жаңағы Урал машинасы, алып келе жатқан Урал машинасы бар. Вагонда Урал машинасы жанып отыр. 2 Урал 2 машинасы жанып отыр. Жаңадан алып келе жатқан. Себебі вагонның ішінде болған. Жаңа салқынменде ол да тол жанып кетті. Оқиға орнына облыс әкімі өзі келіп жағдайды көрді. Төтеншеліктер бейбіт Атамқұловқа қауіптің бәрі артта қалғанын айтып, жағдайдың бақылауда екенін айтты. Өрттен аман алып қалған резервуарларды салқындату жұмыстары әлі де жүргізілуде. Өйткені дайын өнімді сақтайтын цистерналарда АИ-92 бензині толы екен. Төтенше жағдайлардың алдын алу департаментінің 105 қызметкері әлі сол өрт болған маңда отты толық сөндіруге әрекеттеніп жатыр. Әкімшіліктен де 9 техника бөлінген. Облыс әкімі мұнай базасының иелерін табуды тапсырды. Өрттің шығуына осындағы вагонның көліктерге бензинді арту кезінде келіп соқтығысу себеп болған. Техникалық қауіпсіздік сақталмаған, мамандардың шығарған қорытындысы осындай.